кредиттеу нарығы қалпына келуде. Банктердің кредиттері жыл басынан тамызға дейін 2,5%-ға 13 триллион теңгеге дейін ұлғайды. Қайта құрылымдаудан өткен және лицензиясынан айырылған банктердің кредит портфелін есептемегенде экономиканы кредиттеудің жылдық өсуі 11,6%-ды немесе 1,3 триллион теңгеге теңгені құрады. Ағымдағы жылғы 8 айда жаңа кредиттер беру 28%-ға немесе 1,9 триллион теңгеге өсті. Кәсіпорындарға теңгеде берілген кредиттер бойынша ставка жыл басындағы 13,2%-дан тамызда 12,2%-ға дейін төмендеді.